Ардақты көрермен, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Тәуелсіздік алғалы бері тіл саясаты мәселесін елбасы өзінің тікелей басшылығымен жүзеге асырып жатыр. Жалпы қазіргі мемлекеттік тілдің мәртебесін, жалпы қоғамда мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру ол жыл сайынғы елбасының жолдауында алғашқы орындарға қойылып жүр. Студиямыздың бүгінгі қонағы облыстық тілдерді дамыту басқармасының басшысы Гүлайым Төлебаева. Гүлайым Тілманқызы, студиямызға қош келдіңіз. Бүгін Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында полиглоттардың форумы өтіп жатыр. Тілдарын полиглоттар форумы өтіп жатыр. Осы форум жөнінде айтсаңыз, кімдер жиналды? Бұл форумда қандай тақырыптар қозғалды? Енді өздеріңіз білесіз, бүгінгі таңда көп тілділік ол еліміздің стратегиялық мақсаты, әсіресе мына тілдік дамуда білім саласындағы болып белгіленген. Бұл мемлекеттің негізгі стратегиялық мақсаты жаңа 30 өркениетті ел қатарына кіру мақсатынан туындап отыр. Себебі ол елдермен қабырғаларымыз тең болу үшін, әртүрлі қарым-қатынасты еркін орнату үшін, қызметтік тағы да басқа байланыстың бәрін нығайту үшін әрине сол елдердің тілдерін де сөйлеп байланыс орнату қажет. Міне өскелең ұрпақ осыны жақсы түсіну керек. Жалпы әлемдік тәжірибеде де әлемнің мемлекеттерінің 70% мемлекетінде екі немесе үш тіл қолданылады. Сондықтан да бұл екі немесе басқа көп тілді қолдану ол былай айтқанда өзін өркениетті деп жариялауға ұмтылып отқан елдің ол негізгі мақсаты болуы өте әбден дұрыс. Бұл бүгінгі шараға келетін болсақ, біздің облыстың мына тілдік әлеуеті өте жоғары. Жыл сайын қазақ, орыс, ағылшын тілдерін үйренемдеушілер және өздерінің білім деңгейлерін арттырушылар, олар қатары күннен күнге көбейіп отыр. Қазақ тілін үйренемдеушілердің барлығына мемлекет тарапынан толық қолдау жасалып отыр, ал шет тілін үйренемдеушілерге де сондай әртүрлі жағдайлар жасалып жатыр. Ол үшін тілдік курстар бар, әдебиет бар. Ересек азаматтарды мен айтып отырмын. Ал тілдерді үйрену білім жүйесінде ол сол білім жүйесі арқылы мемлекеттік стандарт негізінде жүзеге асырылады. Бүгінгі біздің шарамыздың негізгі мақсаты ол мына біздің Ақтөбе өңіріндегі жастардың көп тіл білетін, 3-7 тілге шейін білетін жастардың мына тілдерді білу өздерінің мына қоғамдағы табыстылығына жетелейтін бір бәсекеге қабілеттілік бірден бір фактор ретін олардың өздері сезініп, бүгінгі таңда саланың әртүрлі салаларда олар табысты жұмыс атқарып жатыр. Сол өздерінің тәжірибелерімен олардың мына тілдерді үйренуге не жетеледі, не үміттеді, олар қазіргі таңда ол тілдерді қолдануды қалай бүгінгі таңда жүзеге асырып отыр. Мына келе жатқан өскелең ұрпақ, студенттер өздерінің өмірлерін, тағдырларын қалыптастырған кезде, жоспар құрғанда міндетті түрде осы мәселені бүгінгі заманның талабын ескере отырса, өмірлерін сөйтіп қалыптастырса деген сондай үмітпен. Үштұғырлы тіл саясатын қабылдағандағы негізгі мақсатымыз жалпы ағылшын, орыс тілдері олар халықаралық дәрежеде қолданылады. Біздің қазақ тілімізде де осы дәрежеге жеткізу ғой оның арғы жағындағы түпкі мақсаты. Жалпы біздің облысымызда қазір тілдерді осы қазақ тілін меңгергендер 90%-ға жетті деп бүгінгі форумда айтылды. Жалпы мына көптілділік принципін біз бағытын жариялап отырғанмен оның ең басты принципі ол барлық қазақстандықтардың мемлекеттік тілді меңгеруі болып табылады. Елбасы өзінің жолдауларында ол межені белгілеп қойған, нақты 2020 жылға дейін қазақстандықтардың әртүрлі деңгейде тіл білуі, қазақ тілін меңгеруі 95%-ға дейін жету керек. Осы бағытта міне көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Сондықтан да кез келген қазақстандық өздерін мына қоғамда, осы біздің қоғамда қолайлы сезіну үшін өзінің функционалдық міндеттерін дұрыс дәрежеде, тиісті дәрежеде атқару үшін міндетті түрде мемлекеттік тілді меңгеру тиіс екенін түсініп алу керек. Ал қалған тілдерді сол мемлекеттік тілдің негізінде меңгеру керек. Енді қазіргі таңда 6 халықаралық тіл, орыс тілі соған кіреді, ағылшын тілі, ақпарат тілі, сондықтан да мына негізгі үш тілділік деп отырғанымыз осы неден өрбіп отыр ғой. Ал іс қағаздарын қазақ тілінде жүргізу қалай? Бүгінгі таңда Ақтөбе облысында іс қағаздарын мемлекеттік тілде жүргізуі толығымен шешілді деп айтуға болады. Алғашқы құжат осы жөнінде 2006 жылы қабылданған Ақтөбе облысы әкімінің қаулысымен бүгінгі таңда барлық мемлекеттік органдарда деңгейлеріне
ол қарамастан, ол жергілікті атқарушы орган, облыстық атқарушы немесе орталық органдардың аумақтық бөлімшелері болсын, толыққанды іс-қағаздардың барлығы мемлекеттік тілде жүзеге асырылып отыр бүгінгі таңда. Тіпті қазір мына мемлекеттік мекемелеріміз сот болсын, сотты мысалы процестерді қазақ тілінде жүргізу қазір сондай жаңағы үрдістер дамып жатыр, ол да болса бір демеу ғой. Жалпы біздің облысымызда курстар, тілдерді үйрететін курстар қаншалықты деңгейде? Мен жаңа жоғарыда айтып өттім, ол жалпы мемлекеттің бұл жерде негізгі мақсаты ол жаңа тіл үйренем деп ұмтылған қазақстандықтардың барлығына жағдай жасау керек. Енді жоғарыда айтып өттім, білім жүйесінде мемлекеттік стандарт негізінде қазақ тілі үйренеді. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасында тіл білудің мемлекеттік стандарты бекітілді 2009 жылы, яғни 5 деңгейі бар. Ол ана сөйлеушілердің я тұрғындардың өздерінің атқарып өткен функционалдық міндеттеріне байланысты. Кейбір мысалы салаларда тек қана қарапайым деңгеймен, базалық деңгеймен шектеле болатын болса, мысалы мемлекеттік қызмет немесе халыққа қызмет ету саласында кез келген азамат екі тілде қызмет көрсетуі тиіс, яғни екі тілде жетік меңгеруі тиіс деген. Міне осы мақсаттан былай айтқанда туындаса, онда тілдік курстар әртүрлі ересектер үшін, олар үшін тілдік деңгейлерін былай айтқанда арттыру, тағы да тіл мәдениетін арттыру бағытында көптеген шаралар басқарма тарапынан атқарылып отыр. Бүгінгі таңда басқарма тарапында 7 жыл болды тілдерді оқыту орталығы құрылған. Ең былай айтқанда сұранысы көп 6 ауданда орыс тілді азаматтар мысалы көптеп шоғырланған, немесе өндіріс кәсіпкерлік құрылымдар көптеп саналатын неде мемлекеттік ағылшын және тілдерін үйрету орыс тілін оралмандар үшін ондай курстар біздерде ұйымдастырылған. Оқу әдістемелік құралдарымен қалай жалпы? Бұл мәселе негізінен әрине республикалық деңгейде жүзеге асырылуда. Көптеген классикалық шығармаларды шығару қазақ тілінде, терминологиялық әртүрлі салалық сөздіктерді шығару, оның барлығы бүгінгі таңда жүзеге асырылып жатыр республикалық қаржы есебінен. Ал біз әрине облыстық деңгейде бұл бағытта қолымызды қусырып отқан жоқпыз, себебі біздің өзіміздің Ақтөбенің ерекшелігі бар, біздің салалардың да өздерінің ерекшелігі бар. Сондықтан да біздер мысалы салалық медицина саласы, құқық қорғау саласы, салық саласы, қаржы саласы сияқты салаларға оқыту процесін ұйымдастырарда, жаңа оқыту орталығында міндетті түрде жаңа салалық сондай оқыту құралдарына сүйенеміз, негізгі стандарттарды ала отырып негізге сондай. Сонда көптеп біз әсіресе мына тілдік машықтары ең бастапқы буыннан басталатын ескере отырып, және сол буынға оқыту құралдарын тапшы екен ескере отырып, біз мына мектепке дейінгі мекемелермен бастауыш буын оқушыларына арналған көптеген кітаптар, оқулықтар, оқу құралдары, ертегілер жинақтары, соларға арналған танымдық әдебиетті шығаруға біз қолға алдық. Біздің мақтанышымыз мына республикада тұңғыш рет мына мемлекеттік орган жанында тілдерді дамыту басқармасы тарапынан былтырдан бері жаңағыдай мақсатта балаларға арналған Күн Шуақ журналын шығара бастадық. Міне былтыр 6 номер шықты, биыл міне 4 номері шығып отыр. Сондай ақ мемлекеттік тілді үйретуге арналған анимациялық мультфильм, бұл көптеген тақырыптарды қамтиды. Ұзақ стратегиялық жоба деп айтуға болады. Былтыр 2 мультфильм жинағы, биыл 2 мультфильм, алдыңғы күні соның тұсаукесерін өтті. Бұл жерде біз мына қазақ тілінен дәріс беретін оқытушылар, мұғалімдер, әсіресе мына балабақшаларда, соларда мына оқу құралдарының тапшылығының орнын, және ата-аналар мысалы сондай әдебиетке қол жеткізе бермейді, себебі олардың көбі әрине республикада өте көп шығып жатыр, бірақ олардың бәрін ескеру керек, коммерциялық тұрғыда шығып жатыр. Қазтест бағдарламасы жөнінде қысқаша қайырып жіберсеңіз. Мана жоғарыда айтып өттім, бүгінгі таңда қазақ тілін меңгеру деңгейі стандартталды, реттелді. Бүгінгі таңда мемлекеттік қазтест сынағы бар. Осы сынақ негізінде өздерінің жаңағы ұсынысы бойынша біз тұрғындарды міне соңғы 3 жыл бойы сондай мемлекеттік білім министрлігінің ұлттық стандарттау сертификациялау орталығыменен бірге жұмыс атқарып жатырмыз. Бүгінгі таңда 6000-нан астам адам сондай неден өтіп, арнайы сертификаттар, белгілі бір деңгейде меңгергені туралы сертификаттар алды. Бұл жұмыс әрі қарай жалғастырылады. Бұқаралық ақпарат құралдарындағы қазіргі үлес
елу қалды ғой сол күйінде. Заң бойынша барлық бұқаралық электрондық болсын, баспа құралдарында болсын, кейбіреулер таза орыс тілінде шығады, кейбіреулер қазақ, бірақ егер де мына аралас бұқаралық ақпарат құралдарда 50-50% сақталуы тиіс әрине. Алайда бүгінгі таңда біз жылдан жылға сол үлесті арттыру бағытында жұмыс істеп келе жатырмыз. Гүлен Тілмаңызы, әлі де бұл сұраққа талай рет оралатын боламыз. Рахмет. Біздің эфирімізге келгеніңізге көп рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін бізге берілген уақыт осымен тәмам. Бір-бірімізбен қазақша сөйлесейік. Аман, сау болыңыздар.